медитациядан кейін. Медитациядан. Жоқ, жасап жүрдім, сонда уже көз жас басталады. Бірінші кезде ол. Иә, бірінші кезде. Одан кейін уже 2 жұмадан кейін менде полностью жас тоқтады. 2 жұмадан кейін уже. Иә. Медитация кезінде кәдімгідей мына бір кеудемде шаттық кернеп, кәдімгідей күліп, бетім күліп тұрады, өзім сезіп тұрамын, что мен күліп жатқанымды. Или отырамын, или жатамын, күліп жатамын. Енді бүгін қалайсыз? Бүгін өзіңіздің келген сұрағыңызды шештіңіз ба? Бүгін сұрағымды шештім деп ойлаймын. Себебі өзім ойлап жүрген сұрақтарға нақты жауабымды алдым. Себебін таптыңыз? Себебін таптым, мазалап жүрген сұрақтардың себебін таптым. Бір ай таяп қалды ғой сабақ бітіп келген, но бірақ та мен үшін сізбен тікелей кездесу бірінші күні мен сізге хабарласып едім ғой. Иә. Мне кажется, мен сізбен обязательно кездесуім керек деп. Сабақтан бұрын деп. Иә. Но бірақ та сіз айттыңыз, бір ай сабаққа қатысудан кейін көреміз деп. Сол кезде өзі түйсік білдірген ғой. Енді тілегіңіз, қандай тілегіңіз бар? Сізге тек жақсылық тілеймін. Бүгін мен үшін бір үлкен өзіме сыйлық жасадым, 8 март. Таңертең. 8 наурыз. Сіздің ісіңіз көптеген адамдарға тек жақсылық әкелсін. Және осы сізді маған айтқан адамдарға рахмет айтамын, сіздің маған беріп жатқан көп деген ақпараттар мен өзім білсем де, бірақ та оны дұрыс қабылдап пайдаланбай келіппін. Сол себепті сіз мені дұрыс жолға салдыңыз деп ойлаймын өз басым. Марафонда не үйрендіңіз? Марафонда мен өзім жалпы салмақты адам, вообще одан әрі салмақты болып кеттім. Ренжімейтін болдым ештеңкеге, вообще ренжімейтін, күле саламын. Үшіншісі, мен үшін бәрі жақсы, жаңа дүние жоқ. Супер. Бүгінгі жеке қабылдаудан үш сөзбен түйіндесеңіз. Үш сөзбен. Біріншіден, өзімді таптым, жиналдым. Үшіншісі, нақ жерді сезіне аламын деп айтсам болма, осындай әсер келді. Одан бұрын мен жерді сезіне алмайтын. Мен өмір сүріп жатырмын, бірақ жерді сезінбейтін. Осындай әсер болды. Супер, керемет. Іске сәт, тағы да құттықтаймын сізді. Осында аналар күнімен, нәзік жандар күнімен, әрдайым көктемге құлпырып жүре беріңіздер. Рахмет.